Сәлем достар, бүгін өрік пен шиеден компот дайындайтын боламыз. Барлық өріктерімізді, шиемізді барлығын жақсылап, 1-2 рет салқын суға жуып алатын боламыз. Банка мен крышка алдын ала барлығын стерилизовать етіп, осылай бірінші өрігімізді үстінен шиемізді салып, үстінен қайнап тұрған суды құйып барлығына жарты сағатқа қойып қоямын. Жарты сағаттан соң осы суды кастрюлемізге қайтадан аударып, жақсылап қайнататын боламын. Барлығы жақсылап осылай қайнап шыққаннан соң 2 литр банкіге 200 грамм қантты салатын боламын. Сол қайнаған суды қайтадан сол банкіге құйып, аузын жауып, осылай жаба беруге болады. Осылай барлығын жақсылап жауып, менде закрывашкам осылай 9 рет айналады. 2-3 қайтадан айналдырамын. Осыны кішкене банканың жақсы жабылғанын көз жеткізу үшін кішкене төңкеріп, осылай көретін боламын. Барлығы жақсылап осылай жабылса, төңкеріп, бір түнге қойып қоямын. Таңертең осындай әдемі болып шығады. Менің парақшама тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, лайк баса кетіңіз. Барлықтарыңыздан қолдау күтемін.